Шала туған сәбилерге де күтім жасау едәуір жақсарды. Мәселен, әр жылдары салмағы 500 грамм болып, дүниеге келген шақалақтар қазір шапқылап жүр. Денсаулық сақтау министрлігі ана мен бала денсаулығына ерекше көңіл бөліп жатыр. Бүгінде ерте диагностикалау мен скринингті жақсарту мақсатындағы жұмыстар жалғасуда. Қазір біз ана мен бала орталығындағы шала туған шақалақтарға күтім жасайтын жансақтау бөлімінде тұрмыз. Қазір мұнда 500 граммнан 2 келіге дейінгі нәрестелер жатыр. Ал жалпы жыл басынан бері мұнда шала туған 264 балаға арнайы күтім жасалған. Елімізде жыл сайын 20 мың бала шала туады. Оның 5 мыңнан астамының салмағы 900 граммен бір келі аралығында болады. Мамандар мұндай жағдай болмас үшін әйелдер жүктілікке арнайы дайындалып, жоспарлауға жеттейді. Елордадағы ана мен бала орталығында салмағы жарты келі шала туған сәбилерге күтім жасалады. Жыл сайын мұнда 900-ге жуық шала туған бала қабылданады. Мы выхаживаем детей. Шала туған балаларға күтім жасау оңай емес. Жатырда олар 37-40 аптаға дейін болуы керек. Алайда түрлі себептерге байланысты ерте дүниеге келген жағдайда біз балаларды арнайы аппаратқа саламыз. Онда олар өз бетінше тыныс алуды, тамақтануды үйренеді. Сондай-ақ анасына балаға күтім жасауды үйретеміз. Өйткені бұл балалар алдымен қатарластарынан көп артта қалып жатады. Дегенмен қазір медицина дамыған. Шала туған шақалақтардың көбі дені сау бала болып үйлеріне шығарылады. Мамандар жалпы болашақ ұрпақтың денсаулығына мән беру анасы жүкті болғанға дейін басталатынын айтады. Яғни босанғанға дейінгі кезеңдерді жүргізілетін жоспарлы тексерулерден міндетті түрде өту қажет. Бұл үшін ешкім ақы сұрамайды. Мемлекеттік емханаларда бәрі тегін, алайда қызмет көрсету мен сапасы жоғары деңгейде болу қажет. Ол үшін салалық министрлік перзентханаларда босандыру және неонатология саласында қызмет көрсетуге арналған тарифтерді ұлғайтты. Яғни бірінші маусымнан бастап кесірділігін қоса алғанда күрделі босан оға арнайы тарифтер 60%-ға, ал жаңа туған нәрестелерге күтім жасау 35%-ға ұлғайды. Биылғы жылы біз осы біраз жылдан бері алғашқы рет осы перзентханалар, перинаталдық орталықтар, балалар ауруханасына арналған тарифтерді көбейту жұмыстарын қолға алып, осы бірінші маусымнан бастап тарифтерін көбейттік. Яғни бұл дегеніміз мына көрсетілетін медициналық қызметтің сапасын дәрі-дәрмектерді алуға, дәрігерлерді ынталандыруға деген жұмсалатын қаражаттың көлемі ұлғайды. Осыған байланысты бұл енді медициналық қызметтің сапасында ана өлімін, оның ішінде сәбилер өлімін азайтуға өзінің септігін тигізеді. Сондай-ақ елімізде шала туған нәрестелерде ғана кездесетін ретинопатия ауруы азайған. Мәселен, биылдың өзінде салмағы 2 келі 500 грамм болатын 9 мыңнан астам жаңа туған нәрестенің 95%-ы офтальмологиялық скринингтен өтті. Нәтижесінде алғашқы 48 сағаттың ішінде 240 балаға хирургиялық ем жасалды. Айнұр Қуатқызы, Рыстанбек Оспанов, 24 KZ.